Қарағанды облысында ауруханада қайтыс болған жігіттің өлімінен кейін дәрігер жұмыстан босатылды. Медбикеде қызметінен шеттетіліп, басқа бөлімшеге ауыстырылған. Өткен айда болған қайғылы оқиғадан кейін медициналық және фармацевтикалық бақылау департаменті емдеу мекемесінде тексеріс жүргізген болатын. Қорытындысында марқұмның 7 жылдан бері аллергиясының бары туралы ақпараттың ешқандай жүйеде тіркелмегені анықталды. Бірақ бұл жерде дәрігерлердің де қателігі бар дейді департамент өкілдері, яғни ақ халаттылар сынама салу және оны дайындау тәртібі бұзылғанын жеткізді. Еске салсақ, 90 айының басында Төрежан Мақашев облыстық ауруханаға жоспарлы түрде тікшіне шегіне ота жасатуға келген. 40 жастағы азамат CF3 антибиотигіне аллергиясы бар екені ескерткен дейді туыстары. Бірақ от алдында алған екпеден кейін жігіт ағасы жан сақтау бөліміне түсіп, 2 күннен кейін көз жұмған болатын. Атпалдай азаматтың артында жарымен 3 баласы қалған. Препарат клиникалық фармакология кафедрасынан емдік концентрацияда сұйылтылған түрде ауыстырылған, физиологиялық ертіндімен терасына сынама жасалмаған, медбике уақытта дұрыс өлшемеген. Жансақтау бөлімшесінде медициналық көмек хаттамаға сәйкес көрсетілді, бірақ аллерголог пен клиникалық фармакологтың қатысуымен консилиум өткізілмеген. Шаралар қабылдау туралы бұйрық енгізілді. Аталған факты бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.